Тәуешкілер 2026 жыл. Сіздердің тікелей желіп жүйеуші ғаламшарларыңыз Сатурн. Сізді бір шыдамдылыққа үйретуші. Сондықтан да болар. Сіздер бір жаңағы қатаң да, қатал да, бірақ әділ, әкедей, анадай адамдарға осыны үйрету үшін келген жансыздар. Бір карьера жасау, немесе бір қайрақтан қайыр алу, еш нәрсе құрдан құр сіздерге берілмейтінін көрсетеді. Еңбекқорлық, және осы Сатурн сіздердің желіп жүйеуші ғаламшарларыңыз өзінің орнын ауыстырады. 3 жылдан бері балықтар белгісінде тұрды. Сіздер балық секілді болдыңыздар. Балық не бұл? Бұл бір творстволық, арманшыл, қиялшыл белгі. Сонымен қатар тұманың ішінде жүргендей бір сезімталдылық, немесе өзіне деген бір сенімсіздіктері бар, таңдаулар жасағанда бір қиналатын. Былайынша айтқанда, бір ағыспен ағуды жөн көретін белгіге жатады. Неге? Себебі бұл өмір өткенші иллюзия. Бүкіл әлем бір махаббатты танып білу. Басты тақырып балықтың. Міне сіздер осындай белгіде болдыңыздар. Сондықтан енді сіздердің желіп жүйеуші ғаламшарларыңыз Сатурн балық белгісінен кейінгі ол тоқты болып табылады. Тоқтыға өтеді. Мен қазір неге басқа белгілерді айтып жатырмын? Сіздерге түсінікті болу үшін айтып жатырмын. Енді сіздер тоқты секілді боласыздар. Бұл транзитті барлық тәуешкіге қатысты ақпаратты айтып отыр. Енді сіздер тоқты бұл не? От белгісі, бір энергияға толы, жігерлі, табанды, құштар, ешнәрсені күтіп тұрмайтын, тез осы уақытта шешетін, көп ойлана бермейтін, энергияға толы, бірінші ашушы, бірінші жасаушы. Осындай белгі. Неге? Себебі бірінші ашушы болу әрқашанда қиын, Бұлайынша біз айта береміз, бірақ негізі бірінші ашушы болу, бірінші жоспар жасаушы болу өте қиын. Енді тоқты белгісіне өтеді. Тоқты бұл ең бірінші белгі 12 белгінің ішіндегі. Сіздерде бір циклдың жаңа басталуы болады деген сөз. Тікелей сіздерге қатысты. Бүкіл 2026 жыл. Және оңай да болмайды, қиыншылық та болады, бірақ оның барлығын өткеруге сіздерде күш беріледі, энергия беріледі. Жаңағы бірінші ішіне қарай кіріп кетейік, қаған барғаннан кейін көре жатармыз деген, осындай энергияда болуларыңыз керек. Осы мен неден қорқа берем деп өзіңізге осындай көңіл күйде пайда болады сіздерде. Енді көп ойлана бермейсіздер. Себебі сіздердің Сатурндарыңыз балық белгісінде тұрды. Бір арманшыл, қиялшыл болдыңыздар. Бір нәрсені жасағыңыз келеді, қайтып бір кедергі. Бір нәрсе алға қарай қадам жасайсыз, қайтадан артқа қарай 2 қадам. Немесе жасасам ба, жасамасам ба, істесем бе, істемесем бе деген бір сондай ойда жүрдіңіздер. Көп істе, кез келген салаларыңызда. Енді тек алға жылжу болады. Және циклдың алға басталуы, бірінші бастау әрқашанда қиын болады, кедергі де болады, кем кетіктер де болады, немесе бір жаңағы жолыңызда бір кездесетін оқиғалар, ситуациялар кездеседі, бірақ соның барлығына сіздің күшіңіз жетеді. Және тағы да жақсы жаңалық, Марс ғаламшары 2025 декабрінің 15 желтоқсаннан бастап сіздердің белгілеріңізге бірінші салаларыңызға өтті. Бұл не? Марс қайда тұр? Бүкіл күш қуат сонда деген сөз. Сіздердің белгілеріңізге өтті. Жылына бір-ақ мәрте келеді мұндай уақыт. Және бүкіл осы 2026 қаңтар айының соңына дейін сіздердің белгілеріңізде тұрады. Сіздерге күш, қуат, энергияны беріп тастайды, былайша айтқанда. Осыны қолдансаңыздар болды. Және бұл конфликті, өзгелермен келіспей қалушылық сол да болуы мүмкін сіздерде. Неге? Себебі ешкім өзінің жақсысын, әдемісін оңайшылықпен бермейді. Немесе өзіңіздің бір шекараңызды сызасыз. Айтамай жүрген нәрсеңізді айтасыз. Жасамай жүрген жаңағы тірлігіңізді, қимылыңызды жасайсыз. Әрі нағыз бір жаңағы жер белгісіздер ғой, сіздердің белгілеріңізге Марс өткенде бір нақты бір жоспар болу керек. Сонда ғана бір алға қарай қимылдасаңыздар, үлкен жетістікке жетесіздер. Әрі мұны 2026 жылдың бүкіл 2026 бойы соның нәтижесін көресіздер деген. Міне Марс өтіп қойған сіздердің. 2026 январында Марс сіздерде тұрады. Күш қайрат сіздерде болады. Тіпті өзгелерді сапқа да тұрғызасыздар. Мына ерт жасаңдар, неге дұрыс істемейсіңдер? Немесе мына ақша таппайсыңдар, немесе неге дұрыс еміңді қолданбайсың дегенде өзгелерді бір ұқыптылық, тазалыққа,
немесе бір еңбекқор болуға, көп ұйықтамауға, бір жалқау болмауға шақыратын боласыздар. Басшы болсаңыз да, немесе қасыңыздағы балаларыңызды, немесе семья, отбасыда, жанұяда, әулетте, коллективте, кез келген салада. Және тағы да жағымды жаңалық, осы мына қаңтар айы басталады салысымен 2026-ның Венера, махаббат, әдемілік, сұлулық, ақша, сыйлықтар ғаламшары сіздің белгіңізге өтеді. Меркурий, ойлану қабілет, барлығы сіздің белгіңізге өтеді. Оның үстіне күн ғаламшары қаңтар айында сіздердің белгілеріңізде тұрады. Мына 20-22-сіне дейін аралық сіздерде осы көп ғаламшарлар тұрады. Тағын сіздер шешуші рөлде боласыздар. Сіздер бір мұрындық болып жүресіздер. Сіздердің сөздеріңіз заң болады, былайша айтқанда. Сіздер жаңағы басқаратын боласыздар. Кез келген нәрседе, кез келген салада. Осындай бір күш қуатты береді сіздерге. Оның үстіне қаңтар айының 18-інде тура сіздердің белгілеріңізде, тауешкі белгісінде жаңа айдың туылуы болады. Бір жылдығы жылына бір-ақ мәрте келеді. Міне жаңа тілектер тілейтін уақытыңыз. Сіздің жаңа жылыңыз осы уақыттан басталады деген сөз. Бір жаңа жоспарлар жазыңыздар. Осы уақыттан бастап, міне мен бір өзгелер, немесе өзгелердің бір қамы деп жүрдім, енді бір өзімнің бір күшіме енетін уақытым дейтін кезеңіңіз осы күннен басталады. Шаш үлгіңізді өзгертесіз, имиджіңізді өзгертесіз, мүмкін жұмыс орныңызды өзгертесіз, немесе бір көшіп қонасыз, немесе бір алдыңызға жоспар қоясыз, мүмкін үлкен емделу, мүмкін бір шетелге қыдыру, немесе балалы болу, жоспарлану деген секілді. Әйтеуір жаңа айдың туылуы болады. Осы жерде 6 айдан соң бір жеміс көресіздер. Не тастайсыз, қандай дән, сол шығатын болады. Жақсысы болсын, нашары болсын, кез келген нәрсе. Жаңа айдың туылуы сіздерге бір күш қуат береді. Өз тұғырларыңызға бір оралу. Оның үстіне сіздер бүкіл 2026 жылы, әсіресе осы мына желтоқсан айының 2-ші жартысы, қаңтар, бүкіл қаңтар айы, және қалған осы 2026 жылы сіздер бір анау ертектегідей қаракерей, қабанбай, бөгенбай дегендей бір батырға, бір сақшыға, бір жаңағы шешуші бір сондай айналатын боласыздар. Неге? Себебі жаңа айттым, сіздердің желеу ғаламшарларыңыз тоқты белгісіне өтеді. Ең бірінші белгі сіздерде 12 жылда осы жерде өсу болады. Себебі ең бірінші белгіде тұр. Сатурн сіздердің бір жаңа бір бастама кезеңдеріңіз осы кезең. Әрі тоқты белгісі бір энергияға толу, от белгісі. Міне сондықтан да айтып жатырмын. Жаңағы бір батырдай боласыздар, немесе бір сақшыдай боласыздар. Бастарыңызға жаңағы бір орамалдарыңызды бір тағып алып, жаңағы бір соғысқа дайындалғандай, бір осындай бір өз өміріңізді бір ретке келтіру. Сондай бір күш қайрат бітеді сіздерге. Және мына қаңтар айы және одан соңғы айлары сіздерде мына жылжитын жылжымайтын мүлік, үй, ана, отбасы, балалар, немесе бір көшу қону, немесе бір үйіңізді, жеріңізді ауыстыру, немесе бір үй жер сатып алу, немесе бір балалы болу, жоспарлану, немесе бір үйлену, тұрмысқа шығу, үйіңізде, әйтеуір бір іргетас, семья, отбасы, жанұя, бір жылжитын жылжымайтын мүлік, немесе анаңызға қатысты, балаларыңызға қатысты. Әйтеуір осы жерде сіздерде бір күш сол жерде болады. Неге? Осы жерге сіздерде бір жаңағы негізгі ғаламшарлардың аспектісі тұрады. Сондықтан да қаңтар айынан бастап, және одан кейінгі ақпан айынан бастап, мына көктемге дейінгі аралықта бір үй жер сатып алуларыңыз мүмкін, немесе бір отан ауыстырып, немесе бір қала ауыстырып, көшіп қонуларыңыз мүмкін, немесе үйіңізді үлкен жөндеу жұмысыңызды бастап кетуіңіз мүмкін, немесе үйіңізде бір той томалақ, немесе анаңызға қатысты оқиға, немесе балалы болу, жоспарлану дегендей, әйтеуір осы жерде бір негізгі күш осы жерде болады. Немесе бір құжат тапсырасыз, бір семья, отбасылық бір құжат болуы мүмкін, үлкен бір сот ісі болуы мүмкін, немесе үлкен бір үй жер туралы бір сондай, әйтеуір негізгі Марстың күші, күш қуат осы жерде болатын болады. Және сәуір, мамыр айларында
енді осы жерде бір көшіп қону болады сіздерде, немесе бір құжатқа қол қою болады, немесе жаңағы үлкен бір жөндеу жұмысыңызды бастап кететін боласыз нақты, себебі жылдың басталған уақытында бір идея түрінде болады, бір сол жерде бір құжат тапсырасыз, немесе бір бір тоқтам шешімге келесіз, немесе бір талқылаулар болады, жаңағы бір іргетас, семья, отбасы, және жылжитын жылжымайтын мүлік, көші қону туралы. Негізгі жаңағы көзін тігу, фокус осы жерде болып тұр сіздерде. Және 26 сәуір айында Уран табан асты келетін жаңалықтар ғаламшары. Сіздердің бір күнделікті бір қайталанатын іс, бір заводтың станогында істеп тұрғандай күніге бір іш пыстырарлық іс болуы мүмкін. Немесе бір денсаулығыңызға көңіл бөлетін боласыз. Немесе күніге ұйықтайтын уақытыңыз гормоналды өзіңіздің бір бойыңыздағы бір денсаулық, ұйықтайтын демалатын уақытыңыз, немесе бір жаңағы жаттығу, медитация жасау, немесе бір ас ішу, немесе бір астан бас тарту, бір дәрілер ішу, немесе емханаға көріну, немесе бір сауықтырумен айналысу деген секілді, немесе бір демалыс бір орындарында бір ем алу, санаторияларда бір дем алу деген секілді. Әйтеуір осы жерде бір күніге бір қайталанатын іс, және денсаулық, жұмыс, кәсіп, онлайн бизнес, осы жерде бір жаңалық келеді дейді сіздерге. Немесе бір ой келеді сізге, инсайт, идеялар келеді. Немесе адамдар жаңа бір сізге ұсыныспен шығады. Немесе бір шоу жаңалықтар, тосын звоноктар болады. Әйтеуір осы жерде түбегейлі бірі кесу, аяқтау, немесе бір жаңа нәрсені бастау деген секілді кезең болады. Әйтеуір Уран ғаламшары 7 жылға сіздердің осы салаларыңызға өтеді. Денсаулық, жұмыс, кәсіп, және күніге бір қайталанатын бір істі жасау. Іш пыстырарлық болса да. Осы жерде. Мүмкін бір онлайн бизнес болуы мүмкін. Мүмкін басқаша бір жұмысыңызға бір жаңа бір технологияларды енгізуіңіз мүмкін. Немесе бір жаңа адамдармен көбе хабарласып, бір адамдар арқылы бір кәсібіңізді жүргізуді жөн көруіңіз мүмкін деген секілді. Немесе бір денсаулығыңызға түбегейлі бір көңіл бөлу, осындай кезең болады сіздерде. Себебі Уран ғаламшары осыны әкеледі сіздерге. Және бұл жаңа бір жеңіл болады, қатты ауыр болмайды, бейімделгіш, бір сондай адамдар пайда болады, немесе ақпараттар пайда болады сізге, немесе көп нәрсені бір оқып білуге тура келеді, немесе бір мамандығыңызға бір жаңағы бір технологияларды әкеп қосып, бір жұмысыңыз жеңілдейді мүмкін, немесе бір кішкене ғана кәсіп болса, соны бір үлкейтуді жөн көресіз бір технологиялармен, мүмкін бір біліммен, немесе бір адамдардың көмегімен, бір коллективтермен, немесе бір онлайн бизнеске көшесіз деген секілді бір кезең болады. Өте осы жерде бірақ 7-8 жылдық бір жаңашылдық сонымен айналысатын боласыздар, және сонымен бір нәтиже көресіздер. Мына мамыр айында сіздерде 19 мамырға дейін Марс ғаламшары жаңағы семья, отбасы, және көшу қону, жылжитын жылжымайтын мүлік, әйтеуір үй, семья, әулет, сол жерде болады дедім ғой, Марс ғаламшары мамыр айына дейін, 19 мамырға дейін. Ал одан соң 19 мамырдан соң сіздердің ең жақсы сфераларыңыз бір өмірден кайф алу, немесе бір балалы болу, немесе бір сүйікті бір романтикалық адамыңызды кездестіру, немесе бір кафе, ресторандар, бір сауықтыру, демалу, бір қуаныштар, көңілі көтеріңкі болу, немесе бір балаларыңызбен бір көп уақыт өткізу, демалу, немесе бір сүйікті бір ісіңізбен, бір кішкене балаңыз секілді бір өзіңіз бірақ сүйетін бір ісіңізбен айналысуды жөн көретін боласыз. Бір осындай кезең болады дейді сіздерде. Сонау июнь айының соңына дейін. Осы жерде негізі бұл өте жақсы сфера. Бір адамның бір өмірден бір рахат алуы, ләззат алуы, немесе бір махаббат адаммен керемет уақытты өткізуі, немесе махаббат актуальды болмаса, бір балаларыңызбен уақыт өткізу, немесе бір көп дем алу, немесе бір ақша жарату, бір сатып алулар болу. Осындай кезең болады. Енді 30-шы маусым. Осы аралықта тура сіздердің белгілеріңізде, тауешкі белгісі, сіздердің белгілеріңізде ай толу болады. Қаңтар айында, 18 қаңтардың
жаңа айтулы болады дедім. 6 айдан кейін бір жемісте көрулеріңіз. Не салсаңыздар, бір жақсы болсын, нашар болсын, идея түрінде болсын, немесе бір жоспар түрінде болсын, мүмкін енді соның бір алғашқы жемістерін көресіз, немесе бір көзіңіз ашылады, немесе бір ақшалар түседі, немесе бір жұмыстарда нәтиже көресіз, немесе бір құжаттар тапсырған болсаңыз, сол бір дайын болады, немесе бір сол уақытта бір жаңа махаббат кезеңдер бастасаңыз 18 қаңтар аралығында енді бір сол адаммен бір келесі этапқа өтетін болады. Әйтеуір осыған ұқсас. Неге? Себебі айтулы сіздердің белгілеріңізде бір нәтиже көру болады. Әрі бұл Юпитер бір кеңею өсу ғаламшарының жақсы аспектісіменен. Сондықтан бір үлкен кредит алуларыңыз мүмкін, немесе үлкен жаңа махаббат құштарлықтарды өткеруіңіз мүмкін, немесе бір үлкен қарызыңыздан құтылу деген секілді бір осындай кезеңде болуы мүмкін. Немесе үлкен бір жөндеу жұмысыңызға ақша табылу, немесе үлкен бір еміңіз, содан бір жазылу деген секілді. Әйтеуір осы жерде ай толуы бір кульминациялық кезең, айдың бір толуымен, жарығымен бір көзіңіз жететін кезең. Құштарлықта, махаббатта, немесе бір стресстер болса, әйтеуір осы жерде Юпитер кеңею өсу аспектісі бар, бір сәттілік. Және бұл уақытта кейде бір психологиямен бір айналысқыңыз келуі мүмкін, немесе сіз бір өзгелерге бір жаңа бір оқу үйретуіңіз мүмкін психология жағынан, немесе бір қамқорлық көрсетуіңіз мүмкін, бір көмек беруіңіз мүмкін, сол арқылы қаражат ақша табуыңыз мүмкін көлемді түрде. Немесе бір сондай салаларда жұмыс жасайтын, ұйымдастырушылық бір қабілетте, немесе қамқорлық, өзгелерге бір қызмет көрсету салаларында, психология, философия, ұстаздық, немесе бір совет беретін, кеңес беретін, консультация беретін бір сондай салалармен жұмыс жасайтын болсаңыздар, осы жерде бір сіздерге ақшалар келеді, бір көлемді қаржылар түседі, немесе бір сол жинаған ақша қаражатыңызға бір үлкен көлемді зат та сатып алуларыңыз мүмкін дейді. Және тәуешкілер, мына Юпитер сәттілік аспектісі деп айттым ғой, мына осы ғаламшар сіздердің мына 8-ші секторларыңызға өтеді бүкіл бір жыл бойы, 2026-ның маусымынан 2027-ның маусым айына дейін. Сіздерге бір сәттілік аспектісі бұл. Және бұл жерде кішкентай нәрсе емес, үлкен ақша, үлкен кредит, үлкен емделу, немесе үлкен жөндеу жұмысы, не нәрсенің бір үлкені, жаныңыз соны бір қалайтын болады. Және сол жерден бір сәттілік келеді. Немесе сізге бір мемлекеттік құжаттарыңыз, бір үлкен ақша, кредит, субсидия, немесе алимент, сот істері деген секілді, әйтеуір кез келген саладан бір қаражат, ресурстарды тарту, және сол жерде сіздерге бір сәттілік аспектісі құрылатын болады. Немесе сізге бір көмектер келеді, сүйеулер келеді, бір көлемді түрде жаңа қаржылай көмек беретін адам болуы мүмкін, немесе бір мемлекет тарапынан сіздің бір құжаттарыңыз мақұлдануы мүмкін, немесе бір сот істерінен үлкен бір ақша, бір пайдаларды жаңа жеңіп шығуыңыз мүмкін, немесе сізге бір қайтарылуы мүмкін қарыздарыңыз деген секілді. Әрі бұл 8-ші сала негізі стресстер саласы, сондықтан бір хирургиялық операцияларда болуы мүмкін, немесе бір стрессті жаңағыдай қарымтасына бір күшіңізді беру, ұйқыңызды беру, бір еңбекқорлығыңызды беру, немесе көз жасыңызды беру, бір қарымтасына бір нәрсені беріп барып, бір өміріңізге үлкен нәрселерді тарту, немесе бір өзгелерге бір тәуелді болу арқылы, тәуелді болу дегеннің барлығы жаман нәрсе деген сөз емес. Ол бір махаббатта тәуелді болуыңыз мүмкін, бір құштарлық, махаббат, жақсы көру сезімдері арқылы. Немесе бір мемлекетке бір құжат тапсырып тәуелді болуыңыз мүмкін, құжаттар, үй, жер деген секілді, немесе сот ісі деген секілді. Немесе тағы да бір жақын адамдарыңызға бір тәуелді болуыңыз мүмкін, сізге бір көмектесетін. Сол жағынан сіздің өміріңізге бір ресурстар келу керек, көмектесетін. Мүмкін балаңыз көмектесуі мүмкін, ата-анаңыз көмектесуі мүмкін, мемлекет көмек беруі мүмкін, сүйеу болуы мүмкін, немесе бір құжаттарыңыз мақұлдануы мүмкін, немесе бір үлкен бір ақша, көлемді түрде бір жаңағы өзіңізге бір қабылдаулар, егер бір консультация беретін болсаңыз, немесе бір заказдар қабылдауыңыз мүмкін, үлкен көлемді түрде, егер сауда жасайтын болсаңыз. Әйтеуір осы жерде бір кеңею, өсу, сәттілік және үлкен осы 2026-дағы ең мықты аспекті сіздерге. Себебі осы жерде Юпитер сәттілік аспектісі бір сіздерге 8-ші сектор бұл адамның қаржы секторы.
ресурстар секторы. Көп сізден шығыстар шығатын болады, бір төлемдер төлейсіз, және сонымен қатар сізге бір кірістер де кіреді. Немесе негізгі бір байланыстар, адамдармен бір алтын көпірлер, немесе бір жұмыстың бір өзгеше бір жолдарын қарастырасыз, көлемді түрде бір қаржылар табады. Ұмытпаңыздар, 8-ші сектор бұл стресстер, сондықтан бір туыстарыңыздың тіпті кейде өмірден өтуі де болуы мүмкін. Немесе бір туыстарыңыздың үлкен денсаулығында бір сыр беру болуы мүмкін. Себебі бұл стресстер секторы. Әйтеуір бір қарымтасына бір сізді бір үлкен трансформациялайтын бір үлкен бір күштерден өтесіз. Немесе сондай бір жағдайлар да болуы мүмкін дейді. Екі жағы бар себебі. Немесе үлкен бір емдер болуы мүмкін, операциялар болуы мүмкін. Енді мына Марс ғаламшары сіздердің 5-ші секторларыңызда жаңағы бір қыдыру, демалу, сол жерде 19 мамырдан бастап тұрды дедім ғой, енді сіздердің 6-шы секторларыңызға өтеді. 6-шы сектор бұл адамның жаңағы шілде айында сіздерде бір Марс пенен Уранменен бірігу аспектісі болады екен. Сондықтан осы кезеңде бір көліктерде абай болыңыздар, травма алып қалуда абай болыңыздар, немесе бірден жұмыстан шығып кету, бірден бір некеден шығу, немесе бірден бір есіктерді жабу, немесе бір байланыстарды үзу аспектісі де болуы мүмкін. Немесе бір циклыңыздың жаңа бір бастамасы. Және оның үстіне қазір мына Плутон ғаламшар, үлкен трансформация ғаламшар, 15 жылға сіздердің қаржы секторлеріңізге өткен, өзіңіздің күшіңізбен ақша табу. Себебі бұл уақытқа дейін сіздерде мына 2024 жылға дейін бірінші салаларыңызда осы Плутон тұрған. Адамның өмірі Плутонға дейін, Плутоннан кейін деп өзгерілуге түседі. Бұл үлкен трансформация, сізді басқа жанға айналдыру. Сіздер 2024 жылға дейін 15 жыл бойы сіздер үлкен сондай трансформациядан өткенсіздер. Бір кризистерден, қиналулардан, ақша жетіспеушілігі, мүмкін бір мамандығыңызда, мүмкін жеке өміріңізде қиыншылықтардан өткенсіздер. Үлкен трансформациядан. Және осы 2024-тің соңында сіздердің қаржы секторларыңызға өткен осы Плутон ғаламшар. Енді сол жерді бір астын үстіне келтіреді. Адамның себебі Плутонға дейінгі, Плутоннан кейінгі деп бөлінеді. Үлкен бір жаңағы күш салу. Қаржы секторларыңызда 15 жыл бойы енді бір өзіңіздің күшіңізбен қаржы ақша табуда. Мүмкін бір жаңа оқулардан өту, мүмкін бір жұмыс кәсіптер ашу, мүмкін бір жаңа жоспарлар, мүмкін кішкентай ғана енді үйде отырып бір жұмысқа шыққан шығарсыз. Мүмкін мамандығыңызды өзгерттіңіз, мүмкін бір оқу курстардан өттіңіз. Міне енді осы жерде 15 жыл әйтеуір ақшаның келу жолдары өз күшіңізбен табу, бір стресстер арқылы. Бұл жай ғана берілмейді, қарымтасына уақытыңызды, күшіңізді, көз жасыңызды, немесе еңбекқорлығыңызды міндетті түрде, немесе ұйқыңызды бересіз. Сонда жетістікке жетесіз. Болмаса бір ішіңізден өз-өзіңізді бір стресспен жеп, өміріңізде қозғалмайтын сондай кезең болады. Плутон әйтеуір тыныш қоймайды сізді. Немесе денсаулығыңыздан алатын болады, егер өзіңіз жаңағы өз күшіңізбен ақша қаражаттың келу жолдарын қарастырмайтын болсаңыз, немесе бір өспейтін болсаңыз, немесе бір алға қарай бір қадамдар жасамайтын болсаңыз, оқымайтын, тоқымайтын болсаңыз, сол күйі тұрып қалған өміріңіз сол күйі тұра беретін болса, өз-өзіңізді жейтін боласыз, немесе бір денсаулығыңыз кететін болады, немесе өміріңізде бір басқа жағыңыздан бір трансформациялық астан-кестен шығаратындай бір оқиғалар келеді семья отбасыда. Сондықтан Плутон міндетті түрде сіздерді бір қозғалысқа алып келеді. Және тәуешкілер енді көзге көрінерлік тағы да тамыз айына келейік. Тамыз айында 12 тамызда, 12 августте толыққанды бір күннің тұтылуы болады. Толық күннің тұтылуы. Үлкен маңызды процесс. Тура сіздердің осы қаржы сфераларыңызда болады. Ақша, қаржы өзгелер арқылы келеді. Сіздерге бір ақша келеді, немесе үлкен сатып алулар болады, немесе үлкен емделу, жазылу, немесе үлкен бір құштарлық махаббаттар кездестіру, сондай бір кезең сіздерде. Көзге көрінерлік бірақ. Себебі күн тұтылуы болады. Осының арғы бергі уақыттарында өмірлеріңізге бір кармалық оқиғалар келеді. Міндетті түрде бір келу керек, сіз немесе өту керек. Әрі 8-ші секторларыңызда. Қаржы, стресстер сол салада. Және осы тамыз, 28 тамызда, 28 августте ай тұтылуы соңғы.
Сонда осы тамыз айы күн мен ай тұтылулар кезеңі. Мысалы мына 12 тамыз 12 августте болатын бұл жаңа күн мен ай тұтылудың бастама кезеңі. Ал 28 августте болатын ай тұтылуы бұл мына 2025 жылдағы күн мен ай тұтылудың ең соңғысы. Бұл деген не? Бір адамдармен ортада, ол сіздің бауырларыңыз болуы мүмкін, әпше сіңілі ініңіз болуы мүмкін, құжат болуы мүмкін, көршілер болуы мүмкін, немесе бір нәрсені көп оқып тоқыған болуыңыз мүмкін. Енді соның бір аяқталуы болады. Ең соңғысы осы. Бір кесу нүктелер болады. Енді оралмайтын боласыз дейді. Енді бір өзіңізді құнсыздандыратын адамдармен араласпайтын боласыз мүлдем. Бір көршілеріңізбен араласпайтын боласыз. Немесе бір жаңа достарыңызбен араласпайтын боласыз. Енді соның орнына жаңа дүниелер толыққанды енеді. Бір жаңа коллектив, бір жаңа көршілер, немесе бір жаңа достар, немесе бауырларыңызбен қарым-қатынастың өзінде, өзіңіздің бір шекараңызды сызатын, өзіңізді бір бағалайтын, бір сондай адамға айналу. Себебі осы күн мен ай тұтылуы 2025 жылы солай басталған. Бір циклдың аяқталуы үлкен. Өзіңізді қай жерде құнсыздандырып келе жатырсыз, қай жерде сіз өзіңізді бір ішкі нәрсеңізді айта алмайсыз, немесе қай жерде сіз өзіңіздің армандарыңызға оралмай аяққа таптап келе жатырсыз, міне сол жерде бір аяқталу болу керек деген. Сондықтан бір орталардан шығасыз, немесе ішіңізде бір түйін тоқтамдар, немесе кесу нүктелер қою, немесе конфликтілерде болу кезеңі болады. Немесе бір соңғы бір оқу тоқулар, бір курстар, сертификаттар алу, сондай кезең болады. Әйтеуір бір аяқталу. Немесе бір соңғы ақша қаржыларыңызды аласыз осы уақытта. Бір бұрынғы адамдар арқылы. Бұрынғы осы уақытқа дейін істеп жүрген кәсібіңіз арқылы. Бірақ одан соң бұған оралмайсыздар. Немесе бір ұзақ уақыт бойы 2-3 жылдан бері бір нәрсені оқып тоқып жүрдіңіздер, немесе бір экзамен тест тапсырып жүрдіңіздер, немесе бір тест сертификаттар, енді соған қол жеткізесіздер. Енді келесі бір этапқа өтесіздер. Немесе жаңағы көрші, туыс, бауырларыңызбен басқаша қарым-қатынас құрасыздар, немесе көшіп кетесіздер, немесе үйіңізді ауыстырасыздар деген секілді әйтеуір бір кезең болады сіздерде. Немесе үлкен конфликті болады. Себебі ең соңғы осы күн мен ай циклдың ең соңғы аяқталуы. Себебі бұл балықтар белгісінде тұр. Балықтар белгісі бұл не? Ішіндегісін айта алмайды, жаны бір оқшаулықты сезінетін, бір өзіне ұнамаса да бір араласып жүретін, немесе өзіңізді бір құнсыздандыратын бір қарым-қатынастар, достар, әйтеуір сіз өзіңізді олармен жайлы сезінбейтін. Әйтеуір сондай ортаның барлығында өзіңізге бір тоқтау қою. Немесе өзіңізді бір бағалауды үйрену. Немесе тіпті жарылған дүние жарылып кетсін деп ішіңіздегіні айту, аяқтау, сондай кезең болатынын көрсетеді. Сондықтан көшу қону болуы мүмкін сіздерде, немесе бір оқуыңыз аяқталады, немесе көп жаңағы бір ұстаздық, бір блоктар түсіріп жүрген болсаңыз, міне сол жерде бір аяқтау болады, мүмкін келесі бір этапқа одан да бір жоғарылау кезең болады, соның бір соңғысы. Және осы тамыз айында, мына 11 тамызда, 11 августте, мына қыркүйек айының соңына дейін, мына Марс ғаламшары, күштілік, мықтылық ғаламшары сіздердің тура қарсы беттеріңіз. Шаяндар белгісі сіздердің қарсы бетіңіз негізі. Шаян тауешкі бір осьте орналасқан. Шаян белгісінде 11 августтен сентябрь айының соңына дейін, сонда мына бір ай 20 күн. Тура сіздердің қарсы беттеріңізге 11 августтен бастап кеп орналасады екен Марс. Сондықтан сіздің жұмыс кәсібіңіз, махаббатыңыз, міне осы жерде сізге бір ұсыныстар келеді. Немесе бір неке қарым-қатынасында үйленетін, тұрмысқа шығатын болып шешесіздер, немесе ұсыныстар қабылдайсыз. Немесе бір жұмысқа шақырулар болады. Немесе бір жаңа бір кәсіптер, жұмыстар бастайсыздар, немесе үлкен бір емделулерді бастайсыздар. Немесе сізге бір сіз бастарын тарта алмайтын ұсыныстар келеді. Әрі қыз-келіншектер болса, тауешкі қыз-келіншектері Марс ғаламшар кейде ер азаматты да көрсетеді.
бір өмірлеріңізге бір ер азаматтар келуі мүмкін. Немесе бір көліктер сатып алуларыңыз мүмкін. Барлық тәуешкілер сіздерге қатысты ақпарат. Себебі Марс не бұл? Бір күштілік, мықтылық, жігерлік. Сол ғаламшар тура сіздің қарсы бетіңізге келеді. Бұл не? Бұл сіздің жауыңыз, жауларыңыз сіздің қарсы бетіңіз. Сізге ұсыныспен шығатын адамдар, сіздің жұмыс берушілеріңіз, сіздің клиенттеріңіз, сіз сауда жасайтын адамдар, немесе сіз ұстазсыз, олар білім алатын адамдар, немесе сіздің некедегі адамыңыз, сіздің сүйікті адамыңыз, әйтеуір міне сол тарапқа Марс келіп орналасты. Сонда сол жақ күшті болады деген сөз. Сондықтан бұл уақытта ол жақпен қарсы жақпен конфликтке бармаңыздар. Кедергіге ұшырайсыздар. Немесе ортада келіспей қалушылықтар болады. Мұндай аралықта соларды алға қарай шығаруыңыз керек. Бейімделгіш болуыңыз керек. Әрі мұндай кезеңде сол адамдар арқылы бір пайдалар да көруіңіз мүмкін. Немесе қасыңыздағы адамдар, сіздердің бір мықты, күшті адамдарға айналады осы кезеңде. Солардың артынан жүре берсеңіздер болады. Сонда сіздерге ешқандай жаңағы мәселе туындамайды дейді. Марс тура сіздердің қарсы беттеріңізге келген уақытта сіздерге бір көп ұсыныс келіп, сіздер содан бас тартпауларыңыз керек. Енді жылдың соңына қарай таман келе жатырмыз. Қазан, қараша, октябрь, ноябрь айлар. Осы уақытта Венера ғаламшары, махаббат, сұлулық, әдемілік, ақша ғаламшары кері бұрылыста болады. 3 октябрьден 14 ноябрьге дейін. Сонда бұл кері бұрылыста болған кезеңде біз асықпауымыз керек, тұрмысқа шықпауымыз керек, үйленбеуіміз керек. Немесе қымбат көп ақшаға алынатын бір қымбат, әдемі, әсем заттарды сатып алмауымыз керек, ұнамай қалуы мүмкін. Немесе осы уақытта бір некеге тұрсақ, тұрмысқа шықсақ, немесе бір жұмысқа тұратын болсақ, кейін сол өзгеріске түсуі мүмкін. Немесе ұнамай қалуы мүмкін. Немесе қайтадан осы Венера ғаламшар алға қарай жылжығаннан соң жаңағы асығыс шешім қабылдағаныңызды түсінуіңіз мүмкін. Бұл сонымен қатар бет процедуралар, әсемдік, сұлулық, бір косметологиялық бір бет әлпетіңізді бір өзгертетін болсаңыз, соған да қатысты болуы мүмкін. Немесе бір әсем заттарыңызға қатысты, қымбат бір дүниелер сатып алғанда, махаббатта, көңіл күйде. Әйтеуір бұл уақытта сонымен қатар бұрынғы адамдар да оралады өмірлеріңізге. Бұрынғы махаббат адамдарыңыз, 6 жылдық, 6 айлық, немесе 1 айлық, әйтеуір бұрынғы оқиғалар, бұрынғы махаббаттар, бұрынғы бір ақша тапқан орындар, бұрын бір әсем зат сатып алған жерлеріңіз, немесе бір әсемдік, бір сұлулық, бір сондай жүргізген жерлеріңіз, немесе бұрынғы бір көрме, концерт, музыкаға барған әдемі жерлеріңіз, соларға бір оралу. Немесе сондай адамдар өміріңізге оралу кезең болады, бірінен кейін бір. Немесе сізден бір кешірімдер сұрап келеді. Бірақ мұндай аралықта оған да абай болыңыздар. Кейін қайтадан Венера алға қарай жылжығанда, ол адамдар өміріңізден ғайып болуы да мүмкін. Оның үстіне Венера ғаламшары бұл кезеңде сіздердің ең биік нүктелеріңізде тұрады екен. Бір тілектеріңіздің орындалуы, немесе бір семья, отбасыда бір статустарыңыздың өзгеруі, немесе үйлі жерлі болу, көшу қону, балалы болу, немесе махаббатыңызды бір кездестіру деген секілді ең биік нүктелеріңізде тұрады. Бірақ асықпаңыздар. Және мұндай аралықта сіздерге бір ақшалар келуі мүмкін, сыйлықтар келуі мүмкін. Немесе өзіңізді бір жұлдызды әлемге көрсетуіңіз мүмкін. Ал енді 16 қараша жылдың соңына таман Марс ғаламшары Юпитермен және бұрынғының ғаламшарыменен бірігуі болады. Сондықтан осы уақытта сіздердің өмірлеріңізге бір бұрынғы бір адамдар қарыз қайтармаған қайтаруы мүмкін. Неге? Себебі кармалық уақыт бұл. Марс менен бұрынғының ғаламшары бірігеді. Немесе бір ақша қаржылар келеді, көмектер келеді. Бір соңғы бір ақшаларыңызды аласыз болмаса. Немесе бұл бір соңғы жөндеу жұмыстарын аяқтайсыз. Үлкен немесе бір бұрынғы бір көрмеген әулет адамдарыңызбен кездесесіз. Әйтеуір бұрынғы дейді, жаңа емес. Осы жерде Юпитер сәттілік аспектісі мен Марс ғаламшары үшеуінің бір бірігуі болады. Және бұл кармалық, жаңа емес, бір бұрынғыға қатысты болады. Осы жерде сіздер бір
шет елге шығуларыңыз мүмкін, немесе бір жаңа бір оқуларды оқитын боласыз, немесе бір сот істері болады, немесе көзқарасыңыз бір кеңейіп өсетін болады. Әйтеуір осы жерде бір сәттілік аспектісі болады. Міне осындай жыл болғалы тұр, тәуешкілер. Сіздерде негізі былайша қарап отырсам, өте бір мықты жылдарыңыз болғалы тұр. Әсіресе бір іскерлік, қаражат, ақша, пайдалы істер 12 жылға алдыңызға бір өсім беретін, бір жаңағы іргетасыңызды қалау жылыңыз деп айтсам болады. Мықты жыл болсын баршаңызға.